Ұлттық қауіпсіздік комитеті бөлімшелері бірқатар лаңкестік қылмыстың, соның ішінде қолдан жасалған жарылғыш құрылғыны қолдану арқылы халық көп жиналған орындардың бірінде жасалмақ болған террористік актіге тосқауыл қойған. 19 адам қамауға алынды. Бұны комитет төрағасы Ермек Сағымбаев мемлекет басшысының қабылдауында айтты. Сонымен қатар шет мемлекеттердің арнаулы қызметтерінің барлау әрекеттеріне қарсы іс-қимыл операциялары жүзеге асырылған, анықталған бірқатар факті бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Бұдан бөлек мемлекет басшысына құқық қорғау органдарымен бірлесе жүргізілген криминогендік жағдайды сауықтырудың нәтижесі баяндалды. Көрсеткіштерге тоқталсақ, биыл 4 айда Ұлттық қауіпсіздік комитеті 8 қауіпті ұйымдасқан қылмыстық топты құрықтаған екен, қару-жарақ пен оқ-дәрі жасаған 7 жасырын цех жойылған, заңсыз айналымнан 268 қару, 21 граната және 30 мыңнан астам оқ-дәрі тәркіленді. 16 есірткі зертханасының, 11 халықаралық және 17 өңірлік есірткі каналының жұмысы тоқтады. Мемлекеттік шекараны күзету кезінде 987 заң бұзушы ұсталыпты. Кездесу соңында президент ұлттың қауіпсіздігін органдарының қызметінің бағыттары бойынша бірқатар нақты тапсырма берді.